Қызылорда қаласындағы ескі кардон зауытының ғимараты 20 жылдан бері қаңырап тұр. Қала әкімдігі облыс орталығының сәулеттік келбетімен қоршаған ортаға нұқсан келтіретін нысанды сүру қажет деп тапқан. Алайда меншік иесі бұл талаппен келіспейді. Қос тараптың уәжін тыңдаған әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тақырыпты тарқатады. Соғыс жылдарынан кейін Қызылордада салынған күрделі құрылыс нысандарының бірі мына целлюлоза картон зауыты. Бір кездері мұнда 4000-дай адам жұмыс істеген, алып өндіріс болды деп айту қиын. Қазіргі кейпі осы, қаңырап, қан қасығана қалған. Зауыттың ең үлкен ғимаратының биіктігі 33 метр, ені 1 метрге дейін жететін бетон тіреуіштер бар. Ал жер көлемі 23 мың шаршы метрден асады. Бұл аумақты 2004 жылы құрылыс салу мақсатында жеке кәсіпкер иемденген, алайда содан бері нысан алу мақсатында пайдаланбаған. Бұл туралы жергілікті атқарушы орган меншік иесіне бірнеше рет ескерту жасапты. Алайда кәсіпкер Талғат Әбішев бұл талаппен келіспейді. Я қазіргі таңда мына ғимаратты айтып отыр, мына ғимаратты қаңқа скелет дейді. Жоқ, олай емес. Ана жердегі менің арт жағыма тұрған ғимаратты көріп тұрсыздар, ол екі қабатты здание, бірінші қабат толығымен жабылған. Бұл әлде де менің ойымша 50 жыл жұмыс істейді халыққа деген ойым бар. Бұл жерде ешқандай адам өтіп жатқан жоқ, астынан өздеріңізге белгілі көріп тұрсыздар. Күзет бар, бірнеше камераларды қойып, бейне аудио камераларды, аудио емес, бейне камераларды қойып, жарық шамдарын жағып отырып, қарап отырып. 20 жылда қаңыраған ғимарат жаңармады, аумағы толық қоршалмаған, қаланың сәулеттік келбетімен қоршаған ортаға зиянын тигізіп тұр. Қауіпсіздік шаралары қолға алынбаған, сондықтан ескі зауыт қаңқасын сүру қажет, ол үшін заң аясындағы шараларды қолданамыз дейді қала әкімі. Бұл нысанды пайдалануға мүмкін емес, сол себепті бұл тек қана демонтаж жасау керек. Ары қарай жағы егесі бірлесіп демонтаж жасайды ма, өзінің ойларын болып жоспарларын көрсетсе, мынаның орнында мынандай басқа неге саламын десе, ол істей береді. Яғни біз жаңағы елдің қауіпсіздігін сақтау үшін өзіміз істейтін болсақ, үстіндегі дүние бүлік болмасамыз да жерді қайтарып аламыз. Қала әкімдігі зауыттың тіреу конструкциясын меншік иесіне өз есебінен мәжбүрлеп бұздыру туралы облыстық сотқа апелляциялық шағым берген. 60 жыл бұрын іргесі қаланған зауыт қаңқасының ендігі тағдыры сот шешімінен кейін белгілі болады дейді мамандар. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет.